Қалайсыңдар? Бүгін балам достары келіп қапты есіктің алдына. Қазір күшті ойын ойнаймыз. Мына жақта біреу келе жатыр ма? Давай. Қазір мен бір сұрақ қоям. Соған ойланып жауап беріңдер, мақұл ма? Бірінші Еркебұлан бастайды. Бір әріпті таңдашы, Еркебұлан. А әрпі ма? Атың кім? Тек қана адан келетін сөздермен жауап бересің, мақұл ма? Қай сұраққа соған адан келетін әріппен жауап бересіңдер. Давай, бастадық бірінші. Атың кім? Айқын. Айқын. Жасың нешеде? 6-да. 6-да. Нешінші сынып оқисың? 6-шы. Өзі жасы 6-да, 6-шы сынып оқиды. Жақсы көретін тамағың? Алма. Алма. Жақсы көретін қызың аты? Аяна. Өскенде кім боласың? Тез жауап береміз. Ойлансаң қызық болмай қалады да. Алма теруші. Молодец. Енді Бейбарысқа қоямыз. Давай. Давай, Абзал. Бір әріпті таңда. Б. Давай, баста. Тез жауап береміз, мақұл ма? Кім? Берік. Жасың нешеде? 5-те. Нешінші сыныпта оқисың? 5-ші. Өскенде кім боласың? Бала күтуші. Жақсы көретін тамағың? Бешбармақ. Молодец. Енді Қызыш. Жақсы көретін қызың? Жоқ. Жоқ, айтсай, бұдан келеді. Балауса. Енді Бейбарыстың кезегі. Бейбарыс, қандай әріп таңдайсың? Содан алып кеттік. 1, 2, 3. Атың кім? Сұлтан. Жасың нешеде? 8-де. Нешінші сыныпта оқисың? 8-ші. Жасы 8-де, 8-ші сыныпта оқиды. Жақсы көретін тамағың? Тез жауап береміз. Өскенде кім боласың? Сантехник. Сантехник. Жақсы көретін қызыңның аты? Сезім. Сезім. Молодец. Бәрін қыздарын біліп алыпсың. Давай енді Айқынның кезегі. Айқын, қандай әріп таңдайсың? Айқын, қандай әріп таңдайсың? Т. Т. Т-дан кеттік. Давай. Атың кім? Екінші адам. Тоқтар Әбубәкір. Жасың нешеде? Жасым 9-да айтпасай, Бейбарыс. 9-да жасы. Нешінші сыныпта оқисың? 9-шы. Жақсы көретін тамағың? Жақсы көретін тамағың? Тез, тез, тез айтамыз. Торт. Торт дейді. Жақсы көретін қызың аты? Талшын. Молодец. Қандай жұмыс? Өскенде кім боласың? Тамақ пісіруші. Тамақ пісіруші? Ой, молодец. Қандайсың? Аны таңдап қойдық. А, Еріс. Жоқ, на. На, давай кеттік. Атың кім? Мам табадым. Ақсын. Атың кім? Ныдан келетін айтасың ба? Атың кім? Ныдан келетін. Басқа аттан. Ныдан келетін болмайды. Болсай? Сен ойын шартын бұзбасай? Надя. Надя. Аха, жасың нешеде? Наз дейсің. Жасың нешеде? Назерке. Жасың 0-де ма? Ныдан келетін. Нешінші сыныпта оқисың? Налевой. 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 Жақсы көретін тамағың? Тыныш отыр. Нам. Сен айтпасай. Нам палау. Ныдан келетін жақсы Нам көретін тамақ. палау деді. Анау айтпады. Мен айттым нам палау. Нам палау. Шида там палау. Досай, бол, ойлануға болмайды. Нам палау деші. Нам палау. Біреудің айтқанын айтпа. Одан кейін Өскенде кім боласың? Өскенде. Шаш бояйды. Надан. Надан келетін айтасың ғой. Нан жабатын ба? Иә. Жақсы көретін. Шын досың кім? Шын досым. Айару. Надан келетін, надан келетін. Медина. Назерке десең. Бопты, ал Назерке. Бұлар әлі ойлана Ей, мама жақсы Кім, кімді айтамыз? Медина. Давай, Медина қандай әріп таңдайсың? Ә. Давай, кеттік. Атың кім? Әден келетін. Алия. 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 Тоқта, мен бас. Алия де. Алия. Алия. Әдия. Жасың нешеде? Жасым алтыда десең. Алтыда. Жарайды, алтыда. Алтыда деген алты. Өскенде кім боласың? Әден келетін. Әден келетін. Әден келетін. Әнші. Әнші. Қандай жақсы көретін тамағың бар? Әден келетін. Каша. Әден келетін. Әден келетін. Әкәрәчка. Әкәрәчка дейді ғой. Давай, бопты. Әкәрәчка жақсы көреді екен. Жақсы көретін досың, құрбың. Әден келетін. Әден келетін. Әксәнім. Әлия десең. Әй, жарайсың, бопты. Кішкентай ғой. Не түсіресің? Не ойнадыңдар, е? Құлайсың ғой, е? Мектептің күтуіне қанша күн қалды? 10. Почти 2 апта. 9 күн. Тез, тез каникулға шықса екен деп жүрсіңдер ма? 2 апта. 13 күн. 13 күн. 2 апта. Почти 2 апта ғой. Мектеп жақсы ма, жаман ба? Жақсы. Жақсы. Айқын, жақсы оқисың ба сен? Иә. Айқын бірақ 4-ке шыққан. Ертең 10-шы. Молодец. Жақсы оқу керек қой. Мен өзі 5-ке шыққан. Енді Ой, сен екеуің күшті оқисыңдар ғой. мен есеп шығарудан бірінші болып қойған. Мен математикадан шабат асудан тағы да Ал, шабат тоғызға қанша? 10. 10. Енді кімге? Мединаға қоямын. Бір сұрақ қойдық. Кезек, кезек. 6-ға 3-ті қоссаң қанша, Медина? 8. 6-ға 3-ті, 6-ға 3-ті. Қос. Мен 6 оған 3-ті қосқанайын. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 4 біреу тастап кеттің ғой сен. 9 болады. 2022. 9. Енді Бейбарысқа 35-ке 45 қоссаң қанша? 35-ке 45. Мен 80. Молодец. 90-ға 50-ді қоссаң. 90-ға 50, 140. Көбейту кестесін білесің бе? Бұлар Бибі картошка. Картошка. Тиді. Айқын, ал құтқар енді. Ет оны. А, тимеді ма? А, Сәбіз. Ей, жерге доп.